Гүлмира Найманова 5 баланың анасы, оның біреуінің мүмкіндігі шектеулі. Сал ауруына шалдыққан баласы арнайы күтімді қажет етеді. Мемлекетке масыл болмай, перзентін арнайы орталықта оқытып, өзі жұмыс істесем бе деген. Өзім жұмыс істеймін, 5 балашақ студенттерім бар үйде. Бүгін мен жұмысқа кіреміз деп, садикке мені бір ай бұрын келгенбіз осы жерге. Сол садикте жаңағы әдіскермен заучы келіп, келесіздер, келе беріңіздер деп айтқанды. Бүгін мені бірінші күн барсақ, барды да сіздерді қабылдаймаймыз. Ешқандай қабылдаймаймыз, ақша бөлінбеген, әкімшілік шешет. Біздің тарапымыздан орын жоқ деп шығарып салды. Қазақстан Республикасы президенті Қасым Жомарт Тоқаев бүгінгі жолдауында қамқорлығында мүмкіндігі шектеулі балалар бар отбасыларына көбірек көңіл бөлінуі тиіс екенін айтты. Особое внимание должно уделяться семьям, у которых на попечении находятся дети с ограниченными возможностями. Только по официальной статистике на учете по инвалидности состоит более 80 тысяч детей. Правительству следует разработать меры по улучшению медицинского социального сопровождения детей с диагнозом ДЦП. Бүгін асырауында мүмкіндігі шектеулі баласы бар аналар жиналып, әкімнің қабылдауына кірмек болды. Олар перзенттерін арнайы орталыққа орналастыра алмай жүргені мұңын айтпақ болған, алайда ол талабы орындалмады. Бірнеше жауапты маман шығып, мәселе шешудің орнына аналарды жұбатумен болды. Ал жұмыспен қамту және әлеуметтік қолдау басқармасы басшысының орынбасары Нұрғалек Егенбердиев әйелдер қауымын сабырлыққа шақырып, мәселе шешіліп жатқанын алға тартты. Бұл кісілердің талап етіп жатқан мекемелерінде қазір дайындық жұмыстары жүріп жатыр. Біріншіден ол жерге 30 балаға жатын орын дайындалып жатыр. Одан кейін қосымша ол жерде қызметкерлер тағы да алуымыз керек болады, олардың мәселесі қарастырылып жатыр. Одан кейін ақшалай мәселесі қазіргі таңда бізде осы 42 айында нақтылау болады, бюджет нақтылау. Сол жерде біз өзімізге керек қаражатты сұратқызып жатырмыз. Сол кезде сіз айтыңыз, бақыт 1 сентябрьге дейін деп айтыңыз, август ай болды, бұл міне 2 сентябрь, тағы бір ай бер деп айтыңыздар. Сонымен ертесі бітеді. Осыған дейін мүмкіндік шектеулі балалар Нұрсәт шағын ауданындағы нөмірі 6 интернат балабақшада тәрбиеленіп келген. Онда күтімге көңілі толмаған ата-аналар арызданып, Самал 3 шағын ауданындағы халыққа әлеуметтік қызмет көрсететін қалалық аумақтық орталыққа ауысуға әрекеттенген. 4 мұғалім 4-теуде айтып кетті, сіздің қызыңызды әбетте бір стульчикке байлап қояды ғой, 2 сағат бойынша деп телевизор көрсін деп. Мен қызым телевизор көрмейді. Отырып шай іше береді. Шай ішеді. Менің көзімше Құрманбекова кімге звондады? Замираға звондады, Самал үштің директорыне звондады. Осындай 15 бала Самал болашақтан сіздерге ауысады деді. Соны дайындаңдар, кроватын ертең бухгалтеріңді алды, алдыма жет тез кел деді. Қанша айтса да ашынған аналарды әкім қабылдаған жоқ. Шаһар басшысын күтіп шаршаған аналар ақыры отбасының қамымен кетті. Ал мәселе сол күй қалды әзірге. Шынар Оразова, Ерлан Бексаидов, Абзал Турабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.